Математика. Сабақтың тақырыбы есептер шығару. Оқу мақсаты: санды өрнектер түрінде барлық арифметикалық амалдарға берілген қарапайым есептерді шешуді, қосу мен азайтуға берілген құрама есептерді санды өрнектер түрінде шығарудың моделін құрастыру. Оқулығының 24-ші бетіндегі бірінші тапсырмаға назар аудар. Картаға қара. Бұл Қазақстандағы қалалар. Өзің дүниетану пәнінен танысқаныңдай, картаны 4 тұсқа бөл: солтүстік, оңтүстік, батыс, шығыс. Қай қалалар батыста орналасқан? Атап шық. Қай қалалар шығыста екен? Қай қалалар солтүстікте? Қай қалалар оңтүстікте орналасқан? Самат пен Аяжан жазғы демалыста қай қалаларға қыдырып барған екен? Өрнектердің мәнін тауып анықта. Кім қайда барған? Есептеп жаз. Енді бүгінгі сабағымызға арқау болатын анықтамамен танысалық. Егер де шартты есепте екі нақты, яғни анық мәліметтің бір-бірінен қаншаға артық немесе қаншаға кем екенін сұрап тұрса, яғни салыстырмалы түрде бір-бірінен қаншаға артық, қаншаға кем екенін сұрап тұрса, үлкен саннан кіші санды азайтамыз. Егер де нақты мәліметтің, яғни екі нақты мәліметтің бір-бірінен қанша есе артық немесе қанша есе кем екенін сұрап тұрса, онда үлкен санды кіші санға бөлеміз. Бұдан шығатын қорытынды: егер де нақты екі мәліметті, екі затты салыстырмалы түрде сұрайтын болса, қаншаға артық, қаншаға кемін сұраса, үлкен саннан кіші санды азайтасың. Егер де бір-бірінен қанша есе артық, қанша есе кем екенін сұраса, онда үлкен санды кіші санға бөлесің. Анықтамаларды мұқият түсініп ал. Енді осы анықтамаға сүйене отырып, оқулығыңның 24-ші бетіндегі екінші тапсырманы орындаймыз. Пойызбен Алматыдан Өскеменге дейінгі жолға 24 сағат уақыт кетеді екен. Ал Астанадан Қарағандыға дейінгі жолға 4 сағат уақыт кетеді. Қалай ойлайсың, қай қалалардың арасы алыс екен? Әрине, Алматы мен Өскемен қаласының аралары алыс екен, оған көп уақыт кетіп тұр. Ал Астана мен Қарағандының арасы жақын екен, оған 4 сағат уақыт кетіп тұр. Енді шартты есептегі нұсқағышты көріп тұрсың ғой. Олар нұсқағышта Астана Қарағанды 4 сағат, Алматы Өскемен 24 сағат, яғни қанша есе артық екенін сұрап тұр. Екі нақты мәліметті бірмен-бірін салыстырмалы түрде сұрап тұр. Енді анықтамаға сүйене отырып, Алматы Өскемен қаласына баруға кететін уақыттың неше есе артық екенін табамыз. Ол үшін не істейміз? Әрине, үлкен санды кіші санға бөлеміз. Себебі бізде есе артық деген сөз бар. Яғни салыстырмалы түрде сұрағанда үлкен санды кіші санға бөлеміз. Шешуі: 24 пен 4-тің бөліндісі 6. Жауабы: Алматы Өскеменге баратын жолға уақыт 6 есе артық кетеді екен.
Енді мына тапсырманы өзің орындап көр. Нақты мәліметтерді анықтап ал. Ненің кем екенін сұрап тұр, ойлан. Есепті шығар. Шарты: Алматы мен Талдықорған қаласының арасына 24 сағат уақыт кетеді екен. Ал Ақтөбе мен Орал қаласының араларына 8 сағат уақыт кетеді. Не сұрап тұр? Әрине, Ақтөбе, Орал қаласы қаншаға кем деп сұрап тұр. Яғни салыстырмалы түрде Алматы мен Талдықорғанға кететін уақыттың, Ақтөбе мен Оралға кететін уақыттың салыстырмалы түрде Алматы Талдықорған жолына кететін уақыттан қанша кем екенін сұрап тұр. Не істейміз? Анықтаманы қайталап оқып ал. Есіңе түсір, есептеп шығар.